Енді амансыңдар ма ұлдастар? Келесіқан мейрамдар мен қыз келіншектер, апалар, әжелер, қыздар, барлықтарыңыз мейрамдарыңыз қайырлы құтты болсын. Мен доңыз үшін қарсы емеспін. Өйткені менің апайым доңыз. Бүкіл 7-8 құда құдағиым доңыз. Сіңілім доңыз жыл туған. Доңыз деген енді ол жылына кірген ғой ол. Енді доңыз деген 7 қазынамызға кірмесе де ол соның біреуі. Енді доңыз үшін мен сіздерге жол айтқам. Біз өмір сүрген мен соның арқасында бала шағамды асырағам. Енді онда тұрған түк жоқ. Салғысы келген нәрсе болса салай берсін. Ауылдан 10 километр жерге салады. 7 деп айтады. Енді 7-ден арғай қана екі орта ғой, енді 7-10. Ода тұрған түк жоқ, ештеңке сасып жатқан жоқ. Сассын, түгетпейді. Привалка 100 шошқа астағанда Лида Григорьевна шырылдап, мұрылдап, өмір бақи сол жерде өмір сүрген. Наурызбаева Светлана экзамен өмір сүріп отыр сол жерде. Привалкадар 100 шошқа астаған. Өзіміз өмір бақи бәріміз шошқамен өмір сүргеніміз. Қазір халал деген шошқа, халал деген колбасаның бәрінің ішінде шошқаның майы тұрады. Қай күні бір Қытайдан келген оралман өзіміздің қандасымыз. Бір бүтілкі арақ алды жанна магазинінен, жанында тұрым. Сосын колбаса алды. Колбасаның ішін аштында қарадымда бүйтіп айтты, мында колбасаны кескіші дедім. Кесті. Сосын мен енді кесек енді ешкім оған қойдың құйрығын салып қойған жоқ қой. Шошқаның майы жүр. Сосын айттым, сен қарсы болып тұрып осы жазып жатырсың да, енді мына жерде колбасаның, шошқаның майын алып тұрсың ғой деп айттым. Сосын оланда маған басқа бірден кебер дейді. Енді сондай сөз болмайды қой, бәріміз жеп отырған нәрсе ол. Ода тұрған түк жоқ. Енді ауылымызға, халқымызға жақсы болатын нәрсе болса, салына берсін. Енді тіпті жаман болып жатса қарсы береміз сол кезде. Бәріміз қарсы шығамыз. Қазір давайте успокоимся. Бәріміз тіршілігімізді жасайық. Мында қиналған кезде ол шошқаға тұрған түк жоқ. Ол ана 12 жылдың ішінде доңызға кірген халал мал. Халал деген нәрсенің ішінде жүрген шошқаның майы ол. Ода тұрған түк жоқ. Енді ауылдастар 2-3-ке бөлінбей енді бірдеңкесін көрейік. Тіпті болмай, егер жамандық болып жатса, онда қарсы бәріміз тұрамыз, шығамыз. Енді давайте успокоимся, пока ауылымызда қиындық болып тұрғанда, жұмыссыздық болып тұрғанда көтерейік ауылды. Енді 8 марттарыңыз бәріңізге қайырлы құтты болсын. Енді осы қарсы емес, ол қыздардың бәрі тауып отырған аналар, сол аналарымыз аман болсын. Немнем кеш болады. Бізге осы еркіндікті бірінші орыстар алып берген. Орыстардың еті ол шошқа. Біз өзімізде жеп отырмыз. Вообще енді ренжімеңіздер. Кір сабын, иіс сабын, бүкіл сабын шошқа майынан жасалынады. Сас сабын майдың сабының есептеп көрсеңіздер, бүкіл сабын шошқаның майынан жасалынады. Біз оны өзімізде жасағанбыз 90 жылдар жоқ болғанда. Қазіргі кезде де шошқаның майы, шошқа не үшін өсіреді? Бүкіл сабын шошқаның майынан жасалынады. Күнделікті жуынып жүрген сабындарыңыз шошқаның майынан жасалынады. Сабындардың составын оқып көріңіздер, сосын кейін бәріңіз басыласыздар. Е, мына жерде мына қатын егемендікті бізге орыстар алып берді деп тұр ғой. Қай бетімен айтып тұр мынау? Е, 90-да қырғын болғанда, қырғын уақытында қаншама қазақ қырылды, қаншама қазақтың көз жасы, қаны төгілді. Оның бәрін қаяққа жібереді мына қатын? 90-дықтар ортамызда жүр ғой, Құдайға шүкір. Әлі бір күні барып талдап тұрып шашын жұлса екен ғой солар. Жаңағы площадьтан қашқан уақытта сол жастар
Töbümüzden balkonda turgan ors kız gelinçektir. Töbümüzden tarelke men çını laktırdı degen vaqtlar bar go. Podyezge kirgizbey koyduk, kup çıktı degenler bar. Pana tilip tığılamız degen kezde deydi. Ösü onda jel 90'lıktarın sözleri osu. Osu jel 90'lıktar mağayında, janında bolsa tanıtın jel 90'lıktar, ras jel 90'lıktar şaşın julup tastırındar. Tanıtındarın bolsa. Mınan söyletkizip koygan bayın aytamda ne kılgan bay? Ol da bayı da satkın bop durgu. Özü basım so bayın kezestirsem sabaytın etim tört ayaqtatıp durup. Katında ye bolamağın, katının sözüne ye bolamağın. Bay, bay emes, erkek erkek emes. Yes. Salam, uyğurluk çakırık 2021 yılı. Topadaki barlık efendiler, hanımlar. Hem onlara kutu kalmasın, yalkuluk salam. Ben aldı bilen hanım kızlarımızın ki 8. Mart Halkara bayramını kutu kılayım ben. Muşu bayram münasülen vedendeki hanım kızlarımızın mı? Bayramını kutu kılayım ben. Allah şu üstü uçuk zindanı kıyılı atkan vatendeki kahanım kızlarımızga hem bütün vatandaşlara Allah'ınki bir rahmet kilip şuların şu zulümden kutkuzuşunu mu Allah'ın tüleymen. Biz Uygurlarınki tarihi de Muşu hanım kızlarımızın çıkan nayit dağlık takırmalarımız Boğan mesen Tumaris Amanisa Han Rezvan Gül Melik Zat. Ama Melik Zat ne ben dedim köpeden bilmeydi bu 68'in 70'in yılı boğan bir inkılapta vatanımızda muşu sevgi tipa kudde golcu inkılabını kullandık 68'in 70'in yıl geçti de 1968'in 1970'in yıl geçti. Bizim kayıt kozuğan. Şu vakti de 70'in yılı 5'in yılının 29'un yıkını uçuk sot kılınıp Abdülm Rayın'ın Mavun Reis Çoğun İminop o okulda öldürüldü. Kağan İminop başlık 30 edemde Kağan 29'u uçuk sot kılınıp aşı Mavun Kalı hükümden alı ki meydanda. Ulanı şu iti başlayan şunun içi de Melik Zat diyen bir hanım kız kakırmanımız var. Sen onu alsap koydum cümle şu. Mışındak hazırkı zamanda Tursun Aydek lagerden çıkan Mikri Gül, Zümrüt Davut ve Smat Almağan mışındak kakırmalarımız var hanım kızlarımızdın. Bizim hanım kızlarımız yüzünün ki mışı tarıktın bolsun, hazırdın bolsun. Vatanımızın azatlığı, müstakillığı, erkinlik için ölçmez tökbülen koşkan. Biz bunu unutmasımız gerek. Onu kengi evlatlara teşvik kılışımız gerek. Ulanın müşür oyunun ügünüşke bütün özümüzünü ülgü kılıp bütün milletin çakışımız gerek. Hanım kızlar bütün dünyadaki Uygur hanım kızla yani kayıtta 8. Mart Halkara Bayramı'na mübarek olsun. Hem de koşumcu tema benim bu tohtuluğum. Ma Serikcan hakkında gep bu adı da yukarıda tünöğün ve aldığın gündüm başlayıp yaş gepler bu adı da ben bunun da nait hoşal. Ne mi çok hoşal diyen de muşu Serikcan'ın ki Uygur bulan kazak otursun ki muşu münasebetlerini buzuşka özünün ki aşı Gomindan hem komünist devirdi ki adı boğulurunun ki aşı Gomindan hem komünist ağıma saçkan adı boğulurunun iradesi arzusuna varsız kılıp hazırkı zamandı mı 21. asırdı mı bunu terak kıldırıp atkalık hakkında Nurgun yakşı gepler oldu. Ben hem de özlemdim ki kıskıçı bu vakti ki kararışlarımda kendi toptu ki vatandaşlarla ortaklaşmak için. Yatlarla
yapılan epleş bu bütün dünyadaki müstemlikçi milletlerinki ortak taktikse hem usulü. Yani biz bu çetelini demeyi özümüzün düşmanı Hanzo'larınki. Ben bu yerde Hıtay demedim. Hanzo dedim ben bunu yani başka düşen bana bak arkadaşlar. Hıtay degen söz Hanzo'lara hata koyulup kalan. Cuma benim için ben bu Hıtay'ın kanda kilişine bu sözün Hıtaylar kandandan bu kalanlığını, hatadan bu kalanlığını. Ben kim düşendirmen. Şu an ben Hanzo'lar da yapaldım Cuma. Yani bunu hata açtım Cuma'ma. Hanzo'ların ki yatlanı, yatlanın kolu eplaş bu enenisi neçimin yıllık tarık iyi. Bunun da tahminen 2300 yıl ilgiri. Bu şu Hıtayla Hanzo'ların ki uruşka beglikle devirgen devri var. Bu miladın ilgiriki 276'dan miladın ilgiriki ma Çinşkan özlerinin anı makanı Hanzo'ların. O 400'lerinkini birlik keltirip Çin sulalısını kurguçu olan miladın ilgiriki 221 yıl geçemiş. 200 yıl artık uruşka beglikle devri de mu şu devir. Bu şu devirde tahminen Milan'ın ilgiriki 316 mu 356 mu yardımda kalmaktı. Çin beyliğinin ki vakti 7 beylik doğan Uruçkak beylikleri. Bu 7 beylik sokuş vatka vakti de birbiri öyle. 1400'lerlikti özü ana makanı Hanzo'ların. Çin beyliğinin ki biri Çin Şenvan'a Çanglo diyen onun veziri şunda bir teklif beyin. Biz etraftaki beyliklerin yoktu için etraf düşmelerin yoktu için jiraktaki levlen ispaklaşıp yakındakiler güzel bir işiniz gerek alınan degen. Anındayınkin acizlerini yöleb düşmelerimiz içindeki şu küçük düşmelerimiz acizlaştırıp küçük düşmelerin yoktu işimiz gerek ikinci kademde degen. Üçüncü kademde özümüzdeki üzül kesil hemen yoktu planı emelge şüksün. Üçüncü kademde anındayınkin bu küçülüğü mü, acizliği mü, acizliği tükendiğinken hemen yok dışımız gerek degen taktikini oturup koygan. Ne şu boyunca Çin beyliği bir 100 yılın artık 6 beylikmiş taktikini yoktup Hanzo'ların 30 yıllık anı makanını birlik geldirdi Çin sonunun devri kegende. Milan'ın ilgirik 221. yılı. Şimdi bizden düşmelerimiz, bizden düşmelerimiz. Muşundak naidi kadimi bir enenini hazır geçe bu yok atkını yok. Yok atkını yok. Hazır komünist anıma kolunu atkan usulü şu. İlgirki gominde anıma şu. İlgirki mancula anıma şu. Başkalarının anıma şu. De. Ama bizde şu. Bizde işimi yok. Bizde işimi yok. Düşman bilen hain aldığımızda hodde hotendik hotenin kaçtıştak süpsüzük görünüp duzumu bu hudanın bendisi bunu çel kalkmasımız gerek bir düşman bir haine aldığımızda mağazı digendek hotenin kaçtıştak süpsüzük görünüp duzumu inek olsun bu hudanın bendisi bugün görüş gerek bu mu yaşaş gerek deyimzemez mi bizde iş mi yok. Düşman bizimmiş acizliğimizin payını mı? Bizim hazır apır bir yek apır odudu o. Hem de seyrikçen meselesi hazır ki meselemez. Bunu vatandaşla andımında oturup koydu. Avustralya'dan Dilzat kardeşimiz. Hemen bununla bir toluklum vermek için. Cancıcın sökbetini başlaydı ama bu Gomindan Ümküt'ün merkezi hükümetin vekili 45. yılı. Üç efendimle ilip Nancıng'dan kildi o anma. Çongçing'den. Ürümçik kilip 1945. yılı 10. ayının otturları kilip sökbet başlandı. Ahmet Can Kasım'ı Cumhuriyet'ten Mavu Nime Oğul Hayır Töre Anadenkin Rahim Can Sabır Acı 300 kilidi. Bizim hükümet vekilleri. Bu vakti de Cancıcın Kegendinkin sökbet başlıştım burun. Gomindan amelleri, ulağı setilgan Uygur kayılarını çıkıp çıkın açıdı. İçip hem de kanda akılımız bu cumhuriyet kuruluptu. Bir yıl olup kaptı bu cumhuriyet kuruluklu olcudu. Bunun kanda takabül durumu diyendikin. Aldı ulan işçiden sökbetini hep bir işçiden birge işçiden
Bulardın özümüzün vekillerini tapımız deyip al ben diyen yani 2300 yıl burunki atı boğusun taktikisini bular kolunda şey. Kolunup şunlar bunun da kandaklı al Kazaklarını tapıdı. Kazaklarını tapıp Osmanlı'nın ki narazılığının payı. Osmanlı Cumhuriyeti ne taraf kılmaydı? Yani özünün vekili Latif'le evet koyup oğulcuğun bağmaydı. İlhan Törü 45. yıl 9. yedim 6 ay çöçekli milli armiye azat kıp olan dinkin. Çakısı kemmeydi İlhan Törü. Öz kilidi 6 ayı. Kese İlhan Törü ile mi köreşmeydi Osman. Özün jüdü kediyordu. Şuna İlhan Törü 6 ay ulayıydı Şark Türkistan Cumhuriyeti'nin ki ayrılmaz bir kısmı edip Osman agaklandı bir, agaklandırış berip gidiyordu. İslam işine bulup şunun olan bu Kazakların payılında paylarını bula naat yakışması şudu. Şu vakti de ma Mongolla, meyli Mongol İmperiyası olsun, meyli Kinki, Cungar İmperiyası olsun, Yakubu Müslümancula olsun. Bulanın ilgi Tayci, Vanlık, memuriyet tüzüm var mı? Şunu Uyurlağın belge, mesela Turpan Vanlığı, Turpan Begliği, Kumul Begliği, Kaşkaya Begliği, Ürümçü Begliği de. Kazaklağın mı Tayci Vanlı belgen çoğun. Şu ahırkı Tayci Vanlarının biri altıydı ki. Elen Van, de Elen Bey. Şunun kızı Hadı Van. O vakti de Ürümçü bir çoğun vilayet. O vakti onu vilayet koy. Gomindan vakti de. Ne bizden vatanımız. Ürümçü çoğun vilayet çoğun. Şu Ürümçü vilayetinin valisi kılırdı onu Gomindancılar. Elen, neyme, Hadı Van. Hadı Van aç ızıç yıl turda onun vazifesi. Etrafı kaç Gomindan çıktı Kazaklı'nı çıkıp Holy Cumhuriyet'in orsını kolaş. Holy Cumhuriyet'in içinden komur çap veriş. Bunun yakışması şu. Keçip etken Kazaklı'nın hemiz kendine ürümçedin. Ürümçeki Holy'den ürümçeki şımaldın. Cumhuriyet zeminden ürümçeki bağın Kazaklı'nın hemiz kendine. Nimi için ayıdı. Hadılan naaydı. Muyur mu oynaydı. Bu ne? Yukarıda mavi Dilzat kardeşimizin de bitti. Ben bu yedi. Bunu ilk kan etmeyim ama vakit münasuslanıcı mı vakit alanıcı kılıcı kalmayın. Peki ama tekrarlap koymuşsak hemen sizin tarihi nokta bu mesele için. Tarihi yıldızın işimiz. Kadıvan ayda yakışması şudu ki Osman nasıl şudu? Osman'ın ki 51. yıl tövdü dünyaydı milli armiye terbi itilip gidişi mi? Şu. Yani bu enene ne? Bu enene ne? Gomindan yenilgenlik ki mavuzluğunu kaldırdı. Cancı Cong'un Gomindan'ın özgü tatı oldu komünistler. 49. yıl 4. ayda Nanjing'den gelen söhbet vekillerinin içi de şu Cancı Cong'u bağdı. Şu vakti de Beijing'de ap kaldı ap kılıp. Kanda kılmıyız. Sen Şincan'da uzun hizmet kıldın bülüse. Degen de Cancı Cong'u değil mazudun. Biz Kazakların payılangan Uygurların acizlaş. Uygurlar 76% degen şu vakti Uygurların nüfusunu. Aşağı dep durayla boptu. 76% boptusun. Bizim vatanımız Uygur yedik ki Uygur'un ki nüfus nesbiti başka milletlerin umum nüfus nesbiti 76% bu. Yani Uygur'un acilaştırış gerek bunun için onun din kim kalsa Kazakların nüfusu yaş, Kazakların paylandığı hem sen yakışı paylandığına deydi. Her şey onların mavuzluğumu bunun ait komünistler yakışı var sıkıldı. Kana var sıkıldı. Aldı bilen bizim ahmaklarımız da vatkan Holy Cumhuriyet'ini Kazakla kurdu degen nazariyeni şu vakti da komünist avutur koydu mu? Milli arminin terkibindeki 61% armiye Kazakla dedip komünist adaydı icat kıpırdı. Şunun olan kanda kıldı Kazakla biz kurgan bu cumhuriyetini değişim ana şu komünistinin ki taktik bu işi bölüş taktik bu işi kevatkan işi bu. Ananın ki Osmanlı Çin Haydın 51. yıl tutup gelgen de 3. ayıydı. Şincan her bir rayonu Adem Evet'i tutup geldi. Bunun da atkan da milli armiyeye atkızıdı. Ne için milli armiyeye atkızıdı? Kırındaşlar oyla atımsa mavi kelgüskü ziddiyetini küçeydi komünistinin planı. Ama ne biz atmağın, Uygurlu atkan, sınan kakırmanın olaydı, şun Kazakların beyni hazır, Osmanlı Uygurlu atkan. Bu nime, Cumhuriyet'in biz kurgan değişmanmış. Yani bu, muş enene de, Hanzola'nın ki, muş bizini parçalıp, idar kılıçtık. Bu bir enene buladık ki,
Азыркы мәсьәлә эмес, казаклардың пайдаланышмы шу. Әмде җанабы нот тилгә алды Дилзат кырынышыбыз. Дилзат кырынышыбызга көп рәхмәт. Әмде 80-нче елларда хакыйкатан җанабылды наид яхшы пайдаланды. Җанабылга бүтән мәдәни марып идеологияны туткызды коммунистлар. Апнур районының муавин рәисе Элгыдай мәйет тутты чөп. Шуңа бу җанабыл шу хукугының пайдаланып канзулагына катык маслашты. Maslaşıp Cungo Komünistik Hükümeti'ye. Yani Uygurların acizlaştırışta naayet mühim rolların oyunda bu yerin konkretini demeyim hemen. Oyunu da hem de vekillerine hemen maaşı umumluktuğu da vardı. Vakit kısamaz mı gelinacılar? Paydalandı 80-90 yıllarda. Hem de hazır onun vekili Serikcan. O teorik yarındaşlarımız ve başka yarındaşlarım dedi. Bu Almutad'ın türmünün çıkan gibi özgürdü bununki Endonezya'sı hayişiydi. Bunu oylayıldı. Bu çıkıştılar. Vazifeyle çıkan mı? Yağı türmüde özgürge mi? Biz bunu bilmeyimiz. Çıkıp bu vazifeyle çıkanlığı inakamdı da. İnak. Şunlar bu Uygurlar karşı yapma kılışkı başladı. Biz tek o çıktı dedik o. Kulu Cumhuriyeti'ni biz kurgan. Sizler İslam Cumhuriyeti'nin kurduğun bir talaşmadık o dedi. Ne yapayım diyen de ki bana ama bu komünistlerinin ki kurup vergen kıldıkıga naayet yakışmasın şey oldu. Bu Hadıvan ve başka atıp oğlunun Roy'a nime irazı ki varız kılıp bu naayet yakışı hizmet koydu. Hem de bu Amerika'ya geldi. Minin hazır inek bulmağın malumatımda. Ağa malumatımda. Bunu danlık işte Uygur inkılapçı çakırtıp ekeptimişim. Tek ben bunu inek emez dedim ki ben hazır ağa malumatım. İnekların kim bunu hem de ortaklaşımız. Şunun hazır için ben ismin demeyi durayım inkılapçılarının. Danlık işte inkılapçılarımız ekepti bunu. Onun için de Amerika'nın mı kolu var. Ne için Amerika'nın kolu var diken de Gomin'den vakti de Amerika'nın ki Gomin'den ama Golu Cumhuriyet İnkılavı devirde 45-54 yılı 50 yılı Amerika Gomin'den taraf tutan hemenler bilirsiler. Şu vakti de Kazakların kanda paylanganlığını Gomin Amerika bülüdü. Hem Amerika maslaşkan. De, hatta Osmanlı kabul kılan şu hem Kazaklı körüşken de Amerika konsülü yürümçedik. Şimdi bu ne Amerika falan babını çakır işte. Amerikalılar bombasına Amerika'nın kurup egen, Amerika'nın şaraiti yaratıp egen teşkilatları çakırdı odur bunu. Yani onu aldılar, Uygur'un aldığı çıkırdı da. Şuna bizdenki, danlık işki Uygur inkılapçımız bunun yolu menüp. Ek yaptı bunu, bu Mao DC'de uzak tuğumdu, bu Texas kette. Hem de kilip bu, ben bu anladım yukarı değil gendik. Bir kişilik hukuk nemiz kurdu ki, o bu palamızdan da. Bu kiliplar bizdenki en dağılıp inkılapçılarımızla til tekiz üçün başladı bu. Gayri resmi orunda o çıkamaz. Muşlardan karganda hem de bu adam inekti hem de. Muşu hazır ki Kazaklarla Uygurla otursaydık ki yok işlerini barlık geldiriyor. 3 kilotka otlan kaydın onun benzinini çeçip yalkın ciddiyor. Şuna olan bu yok avatkan yok neslerini barlık geldirip ziddiyetini kenar yetiş bunu vazifesi. Hem de Hıtaylar onu kılalaydı. Ben abim dedim bunların taktiksini. Şu an hem de bu meselelerini biz bu tarihi noktadan tayyalı kısak. Ama bu işlemen ama dedim. Vasılı kaldı. Bu iş deyip hikayeni bu kazakı. Bir vası ben körüşem dedim. Ketip kaldı bu. Vasılı körüşü adamlar dep koydum. Dep koyunla Uygurlar akademi kalayımdan gep kımısın. Yok ziddiyetini payda kımısın, hem de akıllı kırak olsun. Uygurların gacaydıgan, Uygurların orsun kolaydıgan işini kımısın. Püştü adı boğuların kırgını yitip açıda, bu işini yetkizip koyunla. Tep didok vasılı kaldı, ben dedim bir vasılı bunu. Hem de özünü körüşen mi gendikin baş vasılı kaldı. O bağlı mı bağlı onun ben bilmeyim, ben Texas ketip didok. Köreyle bunun terakkiyatını. Hem de ben gitmemi hulasılsam. Dilzat efendimden karşı koşuldu. Bununla kararımız bulmayla. Hüddü men ma top kurulganda bu Uygurluk meselesi, Uygur tarihi kategoriye, şuna ma Türkistançılığa, Oğuzçılığa, İslamçılığa hergiz özümüzü evvel kılmayla. Ulanı
Her kanda gayri resmi oranga çıkmayla çıksak biz onu etrap kan bulamaz, özümüz inkar kan bulamaz, ulanınki sakinisine igiz kötürümüz. Şunlar ula igiz körünü pıs pıs kalımız digen. Hani mavi serik kim o? Serik kim o? Ma Dilzat efendim oturup koyganda karımız olmuşsun. Bu ne amalva yok isa o çıkır üteyli. O sözü ise onun sözünü hiç kim anlamaydı. Ama biz teşvik etsek bizimkini anlaydı. Onunkini kim anlaydı? Hiç kim anlamaydı? Ama şu taktik olsa biz ne yapacak şu ünümge erişimiz de kırayım. Şuna vatandaşlarının ki, eminin ki hem de sözlerimle oyluşup tolukluğun bağın taraflarına tolukluğun bir erişini. Sonra hemen hem de biz bunun dinkin. Biz bunun dinkin. Muşu yat milletlerinin ki müstemlik için. Başkası emez. Özümüz bir vas müstemlikisi bulup kalan. Hanzoğlarının ki muşu taktiklerini. Milli menfaat için her kanda vasının yanmayan vasılarını ügünüşümüz gerek. Hem ügünülsek bu bir düşman aldığımız tutsa, bir milli hain aldığımız tutsa, bu Kudanın bendisi. Bu mümkün görüş gerek. Künün seyirgini görüş gerek. Bunu çet kalkmayla, koynumuzu alayla edip, yılanını koynumuzu eliye vermeyelim kendimdaşlar. İli yemeyin. Ma merdan ne doğru yaptı da merdan mı? Bir iki yıldız yakıp koysa bu seyirikçen. Oy bunu dep getti, bunu dep getti. Bizden Uygurlar aldığı köreş katı Uygurların. Birisi görmeydi o. Uygurların kötü için ügün eyle de. Merdan kendisi bu kumak köp rahmet. Hem de maya da. O bir iki yıldız yakıp olsa bu seyirik kazak. Hem de biz kanal kıldık iki devletini Türk İslam namını kurduk. Nimi de yani bu Türk kerindaşlandı. İslam kerindaşlandı. Şunda ko, nimi netice geliştik, ma hazırlık netice geliştik. Şuna yukarıda kerindaşlar digendek, özümüzün töküsünü özümüz kadirleyle, onu teşvik kılayla, mındak erzimez pesendilerini biz kömez sazaklı buldu. Deyilgen teklifler bu içi. Şuna vatandaşlar bu şer bulaylı, özümüzün milli menfaatini kodaylı, onu emin ala küreyli, onu emel kaçışta, yılanını koynumuzu iliye vermeyin kardeşler. Yani bizim başlarız son. Şimdi hakkı, biz özümüzü günüp bunu etrap teşvik kılımız. Biz şunun bu iştik ki, şunun emanlığa rahmet, nait köp sözler kettim, keçirinler kardeşler, Allah'a emanet olsun. Assalamualaikum sizler. Жамагаттар қалдарыңызға ләмесін жасыздар. Үйір жіберіп болғанға, шошқа бермесе қарсылыққа қол қой жіберсеңіздер көптің қолы керек көп тұр. Осыған көмек қолдарыңызды созып, дауыс беріп жіберіңіздерші. Қарсылықтарыңызды білдіріп. Ой, мынаған қол қоя салыңыздар. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкумдер. Қалдарыңыз қалай? Әмін ат Серікжан таптыза Қытайның жобасы екен бұл. Бұрында айтып жүрдік қой біз бұл Қытайдың жобасы болуы мүмкін деп. Бұл Қытайдың таптыза мына ұйғыр мен қазақтың арасына жік салу үшін бір-біріне айдап салып екі ұлтты жауластыру үшін Қытайдың жіберіп отырған адамы. Екені білініп тұрды. Бұны біз бастапында байқамаптық қой. Бұл мына ұйғырлардыңды арандатуды, анау ұйғырлардың бір нәзір шырақ болды ма, бір жиылыс болды ғой. Сонда бұл ұйғырларды таптыза джихадқа шақырды ғой, джихадқа. Бұның ұйғырларды арандатуы тура содан басталған екен ғой бұл. Біз сонда бір аңқау екеміз, бұны аңғармаған екеміз ғой. Со джихадқа шақырып, ұйғырларды арандатпақшы боп, мына Қазақстанда. Сол үшін айтылған екен ғой, бұл Қытай әдейі бұны ұйғырларды джихадқа шақыртқан екен ғой. Енді біліп жатырмыз, бұның таптаза Қытай жобасы екен. Мына кешегі ана ұйғыр жігіт дің неменесін көрдім, ана видеосын көрсем, сонда бұл ұйғырлар да біліпті бұны Қытай жобасы екен. Біз талайдан бері айтып келе жатырмыз ғой, бұл Қытайдың таптыза Қытайдың жобасы деп.
Bilgen ekin endi uyğurlar bunuğa endi jolap ketpeydi bugun. Bul endi uyğurlar endi bunu toliq bildi. Bildi endi bunu Xitayning jobası eken tapdı za bildi. Bunu mana Texasqa barganda da Texasqa bar mana Xitayni izdep barib soning uyinda jatib unda da sir bar qo'y bul. A demokratiyalik Xitoy, demokrat Xitoy deb qo'yadi. Bu Xitoy degan bilan bu Xitoy demokrati bo'lsin, kommunisti bo'lsin, baribir Xitoy qo'y. U demokrati bo'lsin, kommunisti bo'lsin, u Xitoy, u Xitoyni sotmaydi. U ana pushi shu degan Xitoy 89 yil ko'tarishga qatnashdim debdi. Бірақ ол ешқандай қысым көрмей Қытайдан 96 жылы шығып кеткен екен шетелге. Ана ұйымында Қытайлар құрып беріп отырған ұқсайды ана. Сонда бұл таптаза Қытайдың жобасы болды. Бұл ұйғырларды осы Қазақстандағы ұйғырларды тексеруге олар қандай әрекет істейді барлығын сол Қытайға жеткізіп отыратын адам болды. Бұл Серікжан нақ қазақ деп айта алмаймын, бұл Дунган. Енді Дунган деп айтып жатыр ғой елдер. Оған айғақта болды, ана Буыршындағы бұның әпекесі өзін Дунганмын дейді екен ғой, Дунган. Сонда бұл қазақ емес. Бұл Дунган енді қазақтың атынан сөз сөйлеп жүр ғой, қазақтың атынан. Бұның қазақтың атынан сөз сөйлеп Левіне біз жол қоймауымыз керек. Бұл қазақтың атынан сөз сөйлейтін кім еді бұл? Бұл қазаққа уәкілдік қыла алмайды. Бұл ежелден ұйғыр мен қазақ өзі тату, тәтті, ағалы бауыр осындай туысқан ұлт. Енді осылардың ортасына чоқтастап, арандатып, екеуін бір-біріне жау қып осындай мақсатпен жүрген адам бұл. Бұның соңынан еріп жүрген енді аңқау, ақ көңіл. Енді қазақтар енді бұны мен байқа білесе болады. Бұның сөзін сөйлеп, арандалып қалудан сақтанған дұрыс. Demeydi siz digiz udan gapdan digiz utda mushta ahmaqlar demge. Qirindishi, Uyghur qirindishi. Chingiz Khan kelishining oldida dövlətingni Qashqar, Xotan shaharlaringni Go'rxon degan Qoraqitonlar amri boshqaratdi. Qoraqitonlar amri Go'rxon tarixni ko'rib chiq. Bo'lmasa tarixchi haqiqiy tarix bildigan Uyghurning tarixchilari bilan so'zlash. Shu vaqtda 1204-yildan 1219-yilgacha bizning xonimiz Nayman xonning ke Tayan xonning balasi Kuchli xon berib Qashqa Xotanni istilo qilgan Chingiz xonning Sharq Turkistonni istilo qilish degan kitobini o'qisang, ashadan chiqadi deb biray. Ondan keyin Chingiz Khan istilo qildi 500 yilgacha. Chag'atay avladi. Keyin Jo'shining avladi Alasha Khanning keyin navrisi Alasha Khanning balasi Ahmad Khan, Ahmad Khanning balasi Junus Khanning balasi Said Khan kirib Said Xandalligini qurdi Qashqada. Uni san qurgan davlat emas. Saidi xandallığı 1700 yılı davamlaştı. Ahırda Abba Qoji kurdu. Arab evladı, Arab Abba Qoji degen. Qojiladı öldünü. 870 yılı 865 yılı tutdu. 865 yılı yani Özbek kirib Yaqub Bek yetişe öldünü kurpadı.
Aşınınca zehir bir bültür vettin. Ejdadın. Yetişe dültünü kurup gelen adam ne? Zehir bir bültür vettin aşede. Onun dikinki kurulgan 1933 yılı Sabit Damol rehberliği de kurulgan Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti Uyghur'un rehberliği de kurulgan devletin şu mende koyay. Bomuz disuna tarihçilerin. Dego İslam Cumhuriyeti mandak, mandak. Türk deyip kurduk. Aşı Uyghur rehberlik kurgan devlet. İtiraf kılığı ne? Şu kurup begen Damol'unu ve memleketinin patişaları ne? Ha, Hoca Niyaz Ajdigan akan tutup ekep bedeşin sege. Tömürünü buyurup, kağılıkta yoşunup yatka yerden Sabit Damolla Zerip Karacı Sultanbek üçünü. Sultanbek'in tüzlenlik emitinin tüzlenliği de Sabit Damolla kış geçsen amalı deyip de kaçırıp etken, kutlup get deyip. Zerip Karacı bilen Sabit Damolla şikisine ekep begen. Zerip Karacı Özbek kişi aşı, Kur'an-ı Kerim'den tefsir kılgan. Tercüm kılgan şu vaxtı da. Bunu bir kazak akep begini yok. Yakup Bey yetişeldi öldüğünü kurgan Yakup Bey'in bir kazak zehir bir öldüğünü yok. 1949-44 yıl kurulgan Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'nin reisi Ali Khan Törü'ne Ahmetcan Kazım bile Abdülkerim'e basıp tutup edi. Kazakistan'a çıkıp Karakol Türmüsü diyen Türmba Narınkol'da şu adı 10 yıl yitip Kenteşken kapır koyu etti. Şu adamını Muşul'a tutup edi. Bir kazak tutup edini yok bunu. Neman çöşüp ettin kazakka? Ya bir Uygur'un bir beod ölteğe yirvam ki kazakının? Ya şehrini tacavuz kılıptı mı? Beripti mi? Ziminini bir sıvaptı mı? Numusunu tıkıptı mı? Neman çöşüp kılsam o kazakka? Yakımız kaçalı olsa deydi, kaçalı olsa deydi. Ne karkosa kaptanı kılma? Tarihini bilip kap kıl. Erkandak bir dünya gelen adamın özü has tarihi buludu. Ay tarihini ügünüp yapkıl. Üzerini bir okuğunu aldı bilen. Üzen kim? Hayatın geldin. Nimişlerini kıldın dünyada. Bir okuyası aldı bilen. Ama gipimle yan aldırap. Bizim deme tarihçılarında sonra ama rasmi yağama manda davatı da de. Babamızı kitap kanı verip kö. Belki kitapamsan YouTube'dan tap. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bu kan sözüm Uygur'un yakşılarına, alımlarına emez. Mihriballarına, vatanperverlerine emez. Cesur kahramanlarına emez. İslami zatlarına emez. Pekatlı nadallığa. Var mısızlar kazak heyli? Selim, mınanı biz dürüst düşünmeyimiz, avdarıp birşi. Assalamu aleyküm. Hayırlı tün. Ostop'ta iyi jaksılar. Jene, Sidikjan Bileşşi'nin şıbıkta atkılıp minip, kutin sabalağan, jıltır kutin jalan bıt zombi, jartıbas toğır topalandarı. Sidikjan'da ne kadar var? Sidikjan. Assalamu aleyküm tekrar, halimiz kalay. Ay, bunu cartıları tanışmak bulun mu evdeyim? Sıdıkcan'ın arasında kabar bulmuş, köp buldu, oytunlamaya gittik. Ve bana ol Sergcan, primoy efirde oturgan sol bayağı Amerikası, sol bayağı Kazakstan'da, Astana men Almaty'da satkındar molası, sonu salamın dep bulcara oturgan cartılayı üzüp üzüp gördüm bu oldu. Assalamu aleyküm grup bakallarınız kalay. Oy ne oldu Sidikjan'ı sağındığınızdan mı ne? Sol çok bop dağızın cevaptı. Temir torda ekken degen siyaqta bir haber istiyemiz kuan gaitimde. Değerleriniz tıp tınış bolıp kaldığınızdar oy. Jarayt 8 Mart'ta elder meyramı bolsun. Sizler 9 Mart'ta toyladığınızdar mı? Gruppaga eşkim kirmedi oy. Assalamu aleyküm, hayırlı gün. Ostop'tağı iyi jaksılar.
Және Сыдықжан Білияшшидің шыбықты ат қылып мініп көтенін сабалаған жылтыры көтен жалаң бұт зомби жартыбас тобыр топалаңдары. Ешкеміз бұл деген жа дүнгеннің сасай текесі деп айтылады ғой Фейсбукта. Оқы жүрген шығарсыз комментарийлерді. Одан Ақтөбелік Елшібек Телманұлы деген кісі бар ғой, соның қойған аты ғой. Дүнгеннің сары жағал сасай текесі дейді. Ана бір түріктің жазушысы бар ғой, соның әңгімесі. Қасапханаға қойларды бастап кіргізетін сары жағал сасай теке, шегір көзді сары жағал сасай теке деп айтылатын әңгіме бар ғой. Өзі қасапхананың қан-қан жуынды шелегінен жуынды ішіп тұрады да жем жеп тұрады. Кіріп қойларды бастап кіріп өзі басқа есіктен, жаңа есіктен шығып кететін көрінеді. Қойлар тұтылып қалып шетінен бауыздалып ілгішке ілініп, айналып тұрған ілгішке ілініп кете береді екен қасапхананың. Алма сары жағал сасай теке басқа есіктен шығып кетіп тағы бір топ қойды бастап кіріп сөйтіп қойлар ханның есінен үркіп кірмейді екен ғой қасапханаға. Сол қасапхананың адамдары әлгі текені сол құрал ретінде, инструмент ретінде пайдаланады екен да қойларды бастап кіргізеді екен жаңағы сасай теке. Дүнгеннің сары жағал сасай текесі дейді. Бұл енді дүнген деп ұлтын айтып тұр. Сары жағал деген жаңағы бір үлкен сақайған сақа, кәдімгі жасы біразға келген текелер болады ғой, мүйізі қарайғайдай. Солардың сақал деген жалбырап омырауының жүні өсіп, мына мойындарының гүжірейіп, мойынның жүні қалыңдап, омырауының жүні қалың болып жаңа салбырап тұрады. Соны сары жағал дейді. Сасай деген сөзі енді сасық дегенге келеді. Жаңа сасай деп текелер жарап шағылысуға дайын уақытта, өздерінің уақыты келгенде бір сасық иісі бұрқырап сөйтіп жүреді. Ана арт жақтары сатпақ сатпақ болып қатпарланып қатып бұттарының арасы, сол сасай деген сөз сол шығар деп ойлаймын. Сасай теке қойды ешкі бастайды ғой негізі. Қой өздігінен жаңағы жүрмейді. Мысалға бір топ қойды бөтен бір қораға, басқа бір қораға айдап алып келсеңіз, ол кірмейді қораға. Қойлар үркіп басқа бөтен қораған, соны ешкі бастайды. Бір ешкіні мүйізден ұстап сүйреп апарып сол қораға кіргізіп жіберсе, ана қалған ешкілер соның соңына бастап кіреді. Сосын ешкілер кіргесін, оның артынан қойлар кіреді. Сол қасапханаға сөйтіп тексе пайдаланатын болған ғой. Бұны дүнген ұлтының дүнген екені де өтірік емес қой. Былай бетіне, бет әлпетіне, көзіне қарағанда белгілі ғой, ұрып тұр ғой, дүнген екенін білініп тұр ғой. Дүнгенді көрдік, көріп жоқ қой мынау деген фотоларын дүнгендегі. Мына бір кафеде жаңа сатушы болып бір дүнген әйелде сат, оны түрі де жаңағы қазаққа ұқсамайды да бөлек. Көздері қытайлардың көздері сияқты болып жылтырап тұрады да, жып жылтыр болып көздері жылтыратып тұрады. Салафиттердің көздері жылтыратып тұрады ғой, пленка ұқсап, стеклянный пленка. Мынау сасай текенікі де сондай ғой, көзі кіртиіп жыртиып жылтырап тұрады ғой, қытайдың көзі ұқсап. Дүнген екені бұны көзінен көрініп тұр ғой, көзінің қарашығынан көрініп тұр дүнген екені.
Hayırlı gün dostlar. Mına Torgun degen kızımız, özü mügedek kız. Osu kızga mına BI Group osunda mügedektör arasında osunda dawıs berüü uyumdaştırıp atır eken. Osu kızga dawıs berip jürük. Üylü bolup kalsın mına kız. Başka da toptarga taratuğa bolat. Ay dostlar, bunun ne kıyındığı var? Mına telefondan kadınğa sapşene jazatın bar go, SMS-ke kiresin. Сөйтесің дағы мына 36-да 98 деген нөмірді тересің қайда жіберу керек деген жерге. Сөйтесің да астына текстің ор деген жерге 3 деген цифраны басасың дағы 3 қой қадыңғы цифрмен 3-ті басасың да отправить дейсің болды ғой жібересің сонымен дауыс беріледі. Оның не қиындығы бар? SMS қой қадыңғы сообщение. Простой телефоннан да жіберуге болады. Қайырлы күн достар. Бұл қызыңыз көп жылдан бері осындай мүгедек арбасына таңылып отырған қыз ғой негізінде мүгедек қыз ғой өзі жазушы қыз пәтер жалдап тұрады жағдай қиындауда осы қызға кішкене дауыс берілсек дұрыс болар еді кәдімгі простой телефоннан да дауыс беруге болады оған міндетті түрде сілтеме керек емес оған сообщениенің құны небәрі 7 теңге тұрады ғой соған көмектесеріңізші достар Абдулла қайда қанат Абдулла Сапшениге кіреміз дағыны, ана получатель деген жерге 36-да 98 деп жазамыз. Сөйтіп астына ана текст жазатын жерге просто 3 деген цифрді жазамыз, болды ғой. Жазып болғаннан кейін андай сапшене келеді, уведомление да, жаңағы растау деп келеді де енді. Сол келеді, соның бірінші бір дегенін басасың ғой, рұқсат деген сияқты да, содан кетеді дауыс беріледі. Просто қазір көп адамдар сообщениені уже ұмытып қалған ғой. Уже WhatsApp-қа осында басқа приложениелерге өтіп кеткенде мынандай телефоннан сообщение кететінде уже ұмытып қалған ғой көбісі негізінде. Содан білмей жатыр да қазір. Менің өзім ұмытып қалдым оны бар ғой жаңа дәрін жібердім өзім. Ой, жарайсың, жарайсың. Міне азамат нағыз. Міне нағыз қазақтың азаматы Димаш. Міне денсаулық саласына 500 мың доллар сыйға тартты дейді. Жарты миллион доллар сыйға тартып тұр. Міне нағыз елім жерім деген азамат. Осы Димашты да жамандап мына Сідікжан біледі. Қытайдың адамы деп жала жапты осы. Сол ана дүнген Сідікжан біледі. Қазаққа не берді екен? Қайырлы кеш достар. Қарапайым ғана логикада бұл. Елін шыныменен де сүйген азамат ол елден ақша жинамайды жігіттер керісінше береді мүмкіншілігі болса да халықтан ақша жинамайды бірақ ол сама собой түсінікті нәрсе негізінде мысалға мына Қыдырәлі мысалға аптекаларының барлығын сатып мына жебіне дейін сатып мысалға осы Қытайда қандастарды қалай да босатсам екен деп бар шығынын сол жерге жұмсап міне осылай жұмыстанды ол жігітті халықтан ақша жинаған жоқ Қыдырәлі вот одан басқа да көптеген азаматтарды көріп жүрміз халықтан ақша жинауға ұялады ондай азаматтар түсінесіңдер ма а вот мынандай ұятсыздар міне өтірік ұлтым деп шын мәнінде бұл ұлтты иттің етінен жек көреді сөйтеді да өтірік осы халықтан ақша жинайтынын мысалға да білмеймін енді өзімізге де обал жоқ енді осының сайтандығын осының алаяқтығын көрмеген адам енді енді ол білмеймін енді ренжімей ақ қойса да болады ешкімге просто обал жоқ деп айтамыз басқа не дейміз енді ой сәлем қайырлы түн шындықтан қаша алмайсың дағы барлық торластар қалдарыңыз қалай жалпыңа түнгі сәлем ой міне біреу жіберіп қойған несі неге жабысып қалғанмын екеуің неменесін белгілеп қойған мә масқара ғой мынау бұны неге жіберіп отыр бұл топқа ой мына Димаш баламыз көрім жақсы болыпты ғой мына 500 мың доллар атып жатыр екен медицинаға көмек бұл да енді ерлік қой осы Димашты да жамандап жер көкке сыйғызбады ғой жарты бастар енді қайтер екен енді көре алмай жатқан шығар оның өзін оған да рахмет енді міне қазақтың жас балалары жас жігіттері осындай болса бәрі
Енді басқасын білмеймін. Егер де біз осы арызымыз арызданып, халықаралық сотқа арызымыз жеткен болса, мысал үшін, бәрінен де осы арт жақтағы, Шинжаңдағы қазақ байқұстарымызға туыс-туғандарымыздың көзін бір ашушы едік. Әйтеуір бір көзі ашылып, селт етіп жақсы болып қалушы еді. Қытай тисе де байқап тисетін болар еді. Соған енді әттегеней болып тұрмыз, басымыз қосылмай, береке бірлік жоқ болып, осылай енді жан жаққа тартып, басымызды қоса қосалмай етіңіз бір-біріміз. Дұрыс-дұрыс, сіз ожағынан қорқпаңыз, бауырым. Мына 1694 қорқпаңыз ожағынан. Ол үстеден үрелендіріп қорқып қойған ғой. Енді қайда да байқұстарған қорқып қалды ғой. Бірақ та енді Қазақстанда жоқтаушысы бар. Арызданған адамдардың туыстары бәр дегендей болмаса дағы 40%-дан шықты сол әгі. Кінәсіз саясат 2017-ден бері қарай жүргізілген саясатта. Мысал үшін біздің жерінде бір қанша адам ұсталды. Содарға ошақта туыстары бар, туысы бар кісілер арызданды. Арызданып еді, бәрін де жіберді. Ол сіз одан қорықпаңыз жаным. Қайта сіз арыздансаңыз, анадарға, ана кісілерге қысым жасай алмайды. Не үшін? Ой, мынаның жоқтаушысы бар екен ғой. Әгер халықараға сөйтіп сот барған болса, мысал үшін біз осы соттың ішіне осы ұстап, ана түрмеде отырған адамдар, ұсталған адамдар, кінәсіз адамдарды қосып жіберсек, мысал үшін, ол тіпті де жақсы болушы еді. Не үшін дегенде, осы арызының пайдасында да бірталай адамды жіберіп қоя ма екен деп ойлаймын. Халықараға бұл сот, әгер осы арыз баратын болса, соған да көптеген пайдасы тиеді. Ой, мына қазақ тыңдағы жоқтаушысы бар екен. Манадардағы жабайы қазақ емес екен, мына арыздап мына қалқараға шейін кепті. Енді біз бұны өйтсек, мынау бұның түбі жақсылыққа соқпайды деп одары ойлайды ғой. Адам баласы ғой. Сондықтан сондай туысы бар кісілерді тіпті арызданыңыздар. Алдымен арыздануларыңыз керек. Неге дегенде қоя береді, өздеріңізді біліп жатқан шығарсыздар. Сергейжан Біләш бауырымыз сөйтіп арызданып, арыз жазып еді. Талай адам шықты ғой соғыстың арқасында. Ойлап көрмейсіздер ме? Ол қорқатын түк те жоқ. Тек осылай арызданып кіне жеңеміз. Басқа да тәсілмен жеңе алмаймыз Қытайды. Иә, мына Нұрмұқан деген кісінің айтып өте дұрыс. Өте дұрыс айтып жатырсыз, өте дұрыс. Ол қайрай жағына пайдалы болған тұр ғой. Осы жақта сол. Осы жақтан сол арыз беріп қуызаған адам бәрі шықты. Қуызамағандар, қамалып жатқандар да келді. Бір отбасы екеуін мал, қуызамағандарың әлі қамалып жүр. Көзімізді көріп отыр біздің осы екі туып бір қалғанымыз. Сол секілді шаруа ол. Сол осы жақтан арыз көтерген адам осы жақта туыс туған еді деп соқтықпайды ол. Ой, мынаның жоқтаушысы бар екен мынау. Бетті түсіреді деп. Әзір ол Қытайыңыз ең бір бетті абыротты мемлекетпін деп отыр. Абыротты мемлекеттен мынандай бір әңгіме шыққанда ол қалай да қалқарады да беделді абыроттымын деп отыр осы күнде. Ішкі жақтағы іштеген ішке білмейді, білдірмеймін деп басып білдірмей жатыр оны. Оны біздің қазақ төрткілеп ол жақтан шығарады, өтірігін жабады, бұл жақтан шығарады, өтірігін жабады. Енді осы жолы адвокат баратын болса, бұл ашыққа шыққалы тұр ғой. Сонан кейін ол өзінен пысып, ой, мынау соқтығын пәле тауып береді бұл тағы. Бүгін мына ақшасын арызданғаны деме, ертеңгі адамын арызданады бұл. Бұдар дәндеп алды дейді деп бұған тіпті соқтықпайды. Өте дұрыс айтып жатырсыз. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Осы топтағы игі жақсылар. Және Сыдықжан Біләшидің шыбықты атқылып мініп, көтен сабалаған, жылтыр көтен жалаң бұт, зомби, жартыбас, тобыр топалаңдары. Сыдықжан Біләшиден не хабар бар? Сыдықжан. Сыдықжаннан не хабар бар? Ассалаумағалейкем, қалдарыңыз қалай? Мынау Егор бауырымыздың сөзін
естіп чықтым. Бұл Серікжан қа ренжіп бір талай сөз қылған екен. Онысы орынды деп білеменді. Мен өзі тарихшы емеспін, тарихты жақсы біліп кетпеймін. Бірақ әр қандай ұлттың өзіне түшлік тарихы болатын жақсы білемін. Әр қандай ұлт аспаннан түскен емес, оның өз тарихы бар. Қазақ халқының тарихы бар, ұйғыр халқының тарихы бар. Сол ұқсас, әр қандай ұлттың өз тарихы бар. Қазақ халқы да Шинжаңда мына аспаннан түсе қалған ұлт емес. Ұйғыр халқы да Шинжаңда аспаннан түсе қалған ұлт емес. Ежелден өздерінің ата-бабасының мекенінде жасап келе жатқан ұлттар. Екеуі тату көрші, бір нанды бөліп жеген, бір шыны чайды бөліп ішкен. Екеуі де түркі тектес, тілі бір, діні бір ұлт. Бұл кісі айтыпты, Серікжан Біләш қазақ халқының атынан сөйлеп жатыр дегенде. Серікжан Біләш қазақ халқына уәкілдік қыла алмайды. Не үшін уәкілдік қыла алмайды? Біріншіден, Серікжанның ұлты қазақ емес. Ол дұңған. Біз ежелден айтып келе жатырмыз. Дұңған. Шешесі қазақ шығар. Бірақ әкесі дұңған. Бұның ғана бұршын де ауданында тұратын әпекесі өзін дұңғанмын дейді екен елге. Менің ұлтым дұңған дейді екен. Ондай болса әпекесі дұңған болса, бұл Серікжанда дұңған болды ғой. Сол үшін бұл қазақ халқына уәкілдік қыла алмайды. Екіншіден бұл Қытайдың жобасы. Мына Қазақстандағы қазақтардың арасына іріткі салу үшін, қазақтарды бір-біріне жауластыру үшін, қазақтардың арасында айтыс тартысты күшейтіп, Қытайға қолайлық жарату үшін жіберген, арнайы жіберген бұл Қытайдың жобасы. Бұның мақсаты біріншіден Қытайдан келіп жатқан қазақтың көшін тоқтату. Осы жергілікті қазақтар мен Қытайдан көшіп келіп жатқан оралман қазақтардың арасында іркі салу. Қытайдан көшіп келген Қазақстандағы 300 мың оралман қазақтың арасына іркі салу. Сол миссияны орындауға келген арнайы жоба бұл. Бұны біз Қазақстаннан қоңына, ұйғырчасы айтсақ қоңына, қазақша айтсақ көтіне бір теуіп Қазақстаннан шығарып жібердік. Бұл кетті қашып Түркияға, қорқты бұл жерден. Бұл қазақтардың арасына іркі салу миссиясын, оның кейін ана Қытайдан көшіп келіп жатқан қазақтың көшін тоқтату миссиясын орындай алмады. Біз оны орындауға мұрсат бермедік. Бұның арам ойын іске асыруына бөгет болдық. Бұның әр қандай бір миссиясына тосқауыл қойдық. Сол үшін бұл еш қандай өзінің жобасын орындай алмай қашып қорқып бізден кетті Түркияға. Ол Түркияда да тұралмады, Түркияда қорқты. Ұйғырлардан қорқты ма, сол Түркиядағы қазақтардан қорқты ма. Онында да тұралмай Америкаға қашып барыпты. Енді ол Америкада да тұралмайды. Ол жердегі ұйғырлар оны бос қоймайды. Үйткені бұл жалпы ұйғыр ұлтын ахаратлап, ұйғырша айтсақ, ұйғыр ұлтын қайдағы бір құртқа теңеп,
Elikki alğısızgı bir ulttu karalap çalalap jatır de. Bunu Uyghur ulttunun jigitleri bos koymaydı. Olar da kezigip basa kötüne koğuna tibinder dese. Aylandır bana kötün şeginci kötün aylandır budur tibinder koğuna. Bu kazakka vekilde kıla almaydı deytinimiz sol. Bunun ulttu milleti dungan. Kazakka vekilde kıla alatın Kazakistan'da iki adam var. Biri bizden elbasımız Nursultan Nazarbayev. O Kazak'tan adından söylüyüge toluk okuğu var. O ütkönüp jalpı Kazakistan'da kazak emes. Jalpı Kıtay'dağı 2 milyon kazak bolsun. Dünyanın tükbür tükbüründe jürgön 5 milyon kazak'tan adından da söylüyüge pravası var. Onun kiyin bizden prezidentimiz Kasım Jomart Tokayev ol Kazak'tan adından söylüge toluk okuğu var. Ol küsüder Uyghurlar mınanday jaman anau mınau dep jazsa onday bolsa jalpı Kazak'tan adından söylüp jatır dep bilüge boladı. Ol küsüder ergez Uyghur jaman anau jaman mına ult jaman ana ult jaman dep ergiz aytıp körgön jok. Kazak kalkının altında barlık ulttun Kazakistan'dagı jasap jatkan pravası teng. Barlık ulttun okugu teng. Bos kazak kalkının men birge Kazakistan'ın suun ışıp nanın jep birge jasap jatır. Sol üçün barlık ultka biz kürmet etemiz. Barlık ulttun tarihine kürmetten karaymız. Barlık ulttun mədiniyetine onun ulttuk senimine, dinine, tiline barlığına kürmet etemiz. Uyghur men Kazak ejelden bir türkü ultu, tili bir, dini bir. Sol üçün o Serikjan'ın birer ağız sözüne ırenjip jalpı kazaklarga ırenjüdün kajeti jok. Kazak kalkı bolay oylanmaydı. Barlık ult kazak kalkının altında derecesi ten. Äsiresi biz türkü ulttarına, türkü tektes ulttarını öz bauırımız sanaymız. Men de bir kazak bolganım üşün ultum. Osulay söylüge menin de uquğum bar. Dep osu söz söylep otırman. O Serikjan'dı bu konferensiyalarga çakırtıp mına Uyghurlarga aytam de. Oğan söz söyletip üytip büytip Serikjan'dı özlerine tartıp oybay mına bir keremet söyleytin kazak eken YouTube YouTube'un kajeti jok. O bulay çaytkanda Kıtay'dan adamı. O kazır ana Texas'a barıp tağı da Kıtayların men özü tabısı balıptı. Onun Europa'a barsa özürde de batpaydı. Amerika'a barsa özürde batpaydı. Türkiye'a barsa özürde batpaydı. Bunun yeni bir çıkar yolu var. Endi öz Kıtay'ına var. Bana Şanghay'ında jasayma, Beijing'inde jasayma, Gangkok'inde jasayma. Sözürde gana jasay alatın. Jağdayı var. Odan baska jerge bul sıymaydı. Ütkeni bu Serikjan'ga jalpı Kazak halkının 99% karşı. Tek bir prensit özü miyemen oyla almaydın. Öz altına hareket istey almaydın. Mınanca bılayşa aytkanda mədiniyeti tömen, sana sezimi tömen,
Оқымаған, тоқымаған бір тобыр топалаңдар ғана сен етіп қой. Жалпы қазақтың зиялылары, жалпы қазақтың ұлтшылдары, жалпы қазақтың мына мәнсәп ұстап отырған ел ағалары бұған сенбейді. Қысқаша осылай. Сәлем. Менің де айтайын дегенім сол ғой. Бір айдан асты көшеде тұрмыз. Мемлекет қайда қарап отыр? Тоқаев қайда қарап отыр? Зиялылар қайда қарап отыр деген сияқты. Енді ана қандас аналар әңгіме айтып жатыр. Оның алдында осы Қытайда басталған кезде геноцид. Үлкендер жағы зиялы қауым айтты ғой, көшеден кейінде шешетін нәрсе емес, екі мемлекеттің арасында шешілетін нәрсе, көшедегі шала сауатты саясаткерлер араласпасын дегенде жау көріп еді бәрін, өзіміз ғана шешеміз, нағыз ата жұрт бәрін шешеді, Серікжан бәрін шешеді деп тура құдайдай сеніп алып қанша жыл бойы сандалып сол нағыз ата жұрт пен Серікжанның артынан жүрді. Ешқандай қайыр болмағаннан кейін енді амалсыздан шығып алып қайдасыңдар деп тұр. Соны айтуға кішкене оқысылар ұялса да болатын еді ғой. Шыныменен Қазақстан мемлекетін сыйлайтұғын болса, сол дипломатиялық жолмен шешуге мүмкіндік беріп, кішкене ғана сабыр сақтап тұратса болатын еді ғой. Екі ел енді қандай айтуы достық деген аты бар ғой, екі елдің арасындағы соны алға тартса дағы қандастарымызды бұлай қаңғытып қоймас еді ғой. Ал енді тұрып ап айқайлап тұрғандарына тіпті енді ұятты нәрсе ол деген. Наоборот, айқайламай ма? Әй, Серікжан қайдасың? Нағыз ата жұрт қайдасың? Сендерге сендік қой, сендердің арттарыңнан ердік қой деп неге айтпайды? Мен соған таңғаламын. Осы уақыт аралығында ойбай Америка, Америка деді. Тілшілер келет, бұларды видеоға тартып алады, суретке түсіріп алады, болды, сонымен кетеді. Әлі күнге дейін о жағынан да көмегі жоқ, ақшынан да көмегі жоқ, Трамптан да көмек болмады, енді Байденден де көмегі жоқ әзірге. Қанша уақыт Қытайдың елшілігінің алдында тұрды, кеше ме алдың күні ме Американың елшілігінің алдына барды. Қане көмектері? Ешқайсының көмегі жоқ. Өйткені қазақ мемлекеті бар. Егер қазақ мемлекеті қалай шешет, мысалы, өзі біледі ғой өзінің елінде тұрып жатқан халықтардың мәселесін. Мемлекетке үміт арту керек еді, тағы араласпау керек еді мемлекеттің ісіне. Әу бастан араласты ма, енді ал шешім көрейік, Америкасы шешіп бере ме, жоқ әлде бұлардан Қытай қорқып жібере ме? Әйтеуі келгелі отырған ұлы көштің алдын орап тастамаса болды ғой. Келеміз деп отырған қазақтарымыз жетеді о жақта. Қытайдың өз заңы бар көрінеді. Түрмеге отырған адамды түрмеден шыққанның өзінде 3 жылға дейін шетелге жібермейді. Маған десе 3 жыл бол сол жерде тұрса дағы ол заңын бұлар үшін өзгертпейді ғой. Отырды ма шықты дейді кейбіреулер мысалы. Қытайда тұрып жатыр екен. Сол 3 жылды күтпей ме, тып-тынышқаны 3 жылдан кейін уақыттары біткеннен кейін, шектеу біткеннен кейін келеді ғой. Оның алдында мысалы бас кезінде отырғандар қарсы шығыпты, шектеу уақыттары бітті. Енді солар келгелі отыр Қазақстанға. Сол ғой сол. Білдей бір мемлекетті де көздеріне ілмей, үй ішінен үй тігіп тәуірақ салақтап далақтап еді, енді тұр алайын. Кім кінәлі? Әрине өздері кінәлі. Осы нағыз ата жұрттықтардың ауыздары қисаймастан қараламаған, жалаламаған зиялы қауым адамдары қалмады ғой. Осы зиялы қауым өкілдері Қазақстандағы, Қазақстанның 5 өңірін Ресейге бермейміз деп алып қалған болатұғын. Осы зиялы қауым өкілдері Қонаев ағамызды 58-ші жылы орнынан алып тастағанда қайтадан наразылық білдіріп орнына қойдырған болатұғын. Осы зиялы қауым өкілдері Олжас Сүлейменов ағамызды Азия кітабын жазғаны үшін сотталып кетер жаздаған кезде ара шауып қалған. Осы зиялы қауым өкілдері Шаханов ағамызды аман-есен соттатпай алып қалған. Осы зиялы қауым өкілдері 86-шы жылы шықты,
егемендік үшін осы зиялы қауым өкілдері 91 жылы Ресей солтүстік Қазақстанды басып алмақшы болған әрекетін тоқтатқан, айта берсе жеті зиялы қауым өкілдерінің Қазақстан үшін сіңірген еңбектері. А бұлар болса соқыр тауық сияқты қайдағы бір алаяқтың артынан еріп алып осыншама зиялы қауым өкілдерін тілдеді. Қазақ үшін, қазақ елінің тәуелсіздігі үшін малдарында, жандарында сарп еткен алаш арыстарын айтпай-ақ қойсам да бәріне түсінікті. Қазақстанда еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін бәрі жақсы біледі. Ал бұлар болса не істеп жүр? Ана біләштерін қайсысына теңерін білмей теңеу таппай жүр. Теңселіп бұл деген сұмдық қой. Сағаттап ана біләштің былшылын естігенше, одан да Google дейді, Википедия дейді, соған кірсеңіздер көкірек көздеріңіз ашылады. Қазақтың тарихы, Қазақстанның тарихы мыңдаған жылдарғы со жерде жазылып тұр. Соны оқыңыздар, видеолары да бар, соны көрмейсіздер ме, қазақтарым-ау? Аманстар ма? Бауырлар, қалдарың қалай? Азия апай амансың ба? Сіз дұрыс айтып отырсыз. Бұлай қарап, бұлай ойландым, бұлай ойландым. Осы Қазақстанға қоныс аударған барша қандастарымыз әлі тыныш отыр. Еліне, жеріне келгесін еңбектерін жасап, бір елдің халқы болып өмір сүріп отыр. Ал сол қандастардың ішінен осы Қытайдан келген бәрі емес қой, енді бәріне топырақ шашуға болмайды. Келгендер не себептен Қазақстанның ішіне келіп алып, оралман деген мемлекет ашып алды. Мен соны түсінбеймін. Осы жайында оларға ылғайда айтатын. Сендер дұрыс жасамайсыңдар, сендер ассимиляцияға кіруің керексіңдер, местный жергілікті қазақпен бірге өмір сүруің керексіңдер деп, жақын болуың керексіңдер деп. Сонда қарап отырсаңыздар, осы Қазақстанда қандай шу басталып отырса, осы шудың бәрін осы Қытайдан келген қандастар бастап отыр. Соны мен түсінбеймін, Қазақстанға сен не үшін келді? Қазақстан не, мына алып қолды мемлекет па? Қытайды алып, ұрып жығып, өзінің айтқанын жасататындай? Өздерінің жеке бас проблемалары болды ма, жеке шешу керек еді. Ал енді ол жақта ұлтқа бақандай бір ұлтқа қиянат жасалса, онда ол мемлекет арасында шешілетін зат. Оны біздің биліктен талап ету керек еді. Дәлелдемелер, айғақсыз дәлелдерін беру керек. Бұл тартпайтын дәлелдер беру керек. Айғақсыз емес, бұл тартпайтын дәлелдерін беру керек еді. Мемлекет тұр. Но бұлардың одан қарамастан біздің қазақ мемлекетін менсінбейді, жергілікті қазақты менсінбейді. Сонда не үшін келді? Қазақстанда қазақтың ортасынан соғыс ашу келді ма? Әй, өзіміз шықпа жаным шықпа деп 30 жыл болды тәуелсіздікті сақтап отырғанымызға. Бізге кім қандай қастандық жасамады? И кім қандай қастандық жасамай жатыр? Соның бәріне бүйтіп құлақтарын тұрып қойып қарап, сақ болудың орнына бұлар келді де айта кеп несіне де жергілікті қазақты жамандап отыр. Әмбе мемлекетімізді қалқырада масқарасын шығару үшін, ұятты қалу үшін, оның абырой беделін түсіру үшін жасалатқан тірліктер. Мен түсінбеймін, осы Қытайдан келген азаматтар Қазақстанға не үшін келді? Тағы да айтам, жалпылама айтып атқан жоқпын. Соның ішінде жаңа көсемдер жүр ғой. Бір 15 көсем бар, елде 30 көсем бар ма? Қазақтың, қазақ мемлекетінің ішіне бүлік жасап атқан қарапайым қазақты артынан ертіп алып қандастарды. Бұл ұзақ созыла бермейді бүйтіп. Күндердің күндеріне мемлекеттің ортасына, мемлекеттің тұтастығына диверсия жасаған үшін бұлар да жауапты болады. Иә, түсінеміз, Қытайда Қытайдың жаңағы қазаққа жасап атқан геноцидтығы бар. Но соны мемлекет жүзінде шықпады ма? Шықпай жатса тегеруінді бол. Ана Қытайыңды әлемге шулатты ғой қазақпен бірге. Осы қазақтың ішінде өз билігіне онда шүйлік. Билікпен күресу керек еді.
Алар алтыда бүткүл мемлекетти каралат. Жемкор бийлик ол мемлекет эмес кой. Ол жемкор бийлик. А мемлекет калай тур, ол солай калат. Осы жагын мен дурус түшүнбөдүм. Кандай жагы болсо, айтыр шулап аткан, соттасып аткан, ак болган, көк болган осы Кытайдан көчүп келген бауырлардан болуп атыр. Аса көп шу, тым көп шу болуп атыр. Ол жакшылыкка келмейт. Әсілде бұл ата жұртты Серіжан басқармау керек еді, Бекзат басқармау керек еді. Астанада отырған Миятбек есімі, и Қапарақат деген. Міне екі өте сауатты адамдар. Саясат жағынан да бәр жағынан. Сол Астанадан бір шу шыққаны көріндер ме? Иә, олар жұмыс жасап жатыр. Но ешқашан да Қазақтың мемлекетін жағасын алған жоқ. Олар да тегеренді жұмыс жасап жатыр. Қақсап зарлап, Қазақты балағаттап, мемлекетті балағаттап, тышқан қоян, қаншық иттерге теңеп, төбет иттерге теңеп атқан жоқ. Өте мықты жұмыс жасап жатыр. Ол не деген сөз? Иә, Қытайдың экспансиясына күресіп жүргізіп жатыр. Жүргізгенде өте сауатты жүргізіп жатыр. Отырып, екі сандарын сабалап, Қазаққа тілін тегізіп атқан жоқ, қазақ мемлекетіне тіл тегізіп атқан жоқ. Осындай сауатты адамдардың артынан еру керек еді. Мен сол ата жұртта жүргенде айтатын. Ана Астанадағы Миятбек пен Қапарақатты тыңдау керек. Олардың айтып атқан сөздерін, олардың жасап атқан тірліктерін де. Жоқ, бір көсем болды. Ол көсемге мен де сендім ғой, мен айтамын, мен де сенгем. Но мен оның қара басына табынған жоқ, мен ешқашан адамға табынбаймын. Мен тек қана Қытайда жаңағы жәбірі өріп атқан қазаққа көмек үшін жүгіргеміз. Бәріміз жергілікті қазақтар кім ата жұртқа барған, бәріміз сол үшін ғана жүгіргеміз. Біз Серікжан үшін жүгірген жоқпыз. А сонда Серікжан отырып көп көрінді біздің құлағымызға 90% өтірікті леберті ғой. А біз жалбақтап ойбай қазағымыз жәбірленді. Бұл сөйттен қазақтың жеріне келген қандастар ойланыңдар. Бұл жерге келгенде сендер мемлекетті ыдыратып, мемлекетке қиянат жасау келдіңдер ме? Әлде қазақ жерін, қазақтың тәуелсіздігін ары қарай нығайтып ұстау үшін келдіңдер ме? Қазақстан сендерге орталық базар емес. Базарға барып, аузына келгенді оттап, айғайлап, шулап жүретін. Бұл бірде бір мемлекет. Сіздер мал базарымен шатастырып алдыңыздар ғой деймін қазақ мемлекетін. Милатхан екен ғой, Миятбекке беремін. Милатхан міне өте сауатты, белсенді, сабырлы, білімі терең. Былай қарағанда осы Астанадағы жұмысты жүргізіп отырған осы Милатхан Қапарақат. Ата жұрттың ішінде ең сауаттылар, ең мықтылары жұмысты қалай жүргізу керек екенін, қалай қадам басу керек екенін білетін, сараптай білетін, жүре білетін осы екі азамат қана. Менің ойымша, себебі көрдім ғой, таныстым, көрдім. Милатханның жұмысын, Қапарақатының жұмысын сол Астанада Серіжанның оң қол қатының пайда болыпты қазір. Домалақ па, домалай деген қатын. Сол домалай қатында Серіжан қанша майты жоламаңдар, ол анау ұлымнан деп жамандаған. Қазір екеуі бір әм керемет дос болып қапты, қостасатын. Осы домалақ қатын сол Милатханның тірлігін мен білем, Астанада бір тірлігін арандатқан. Сонда ол арандатқан қатын қалай келеді? Қалай ол ата жұртының үшін жұмыс жасайды? Иә, ол жазушы болдым дейді ме? Әйтеуір бірде бір кітабын көрген жоқпыз. Енді Қытайда жүрген қазақтарымыз біле шығар, атақ шыққан жазушы, қоғам қайраткері деп бопты ана Қытайда бетке ұстар. Онысы мен білмеймін. Бір рет көргем, Серіжанның үйінде көргем, сол кезде Мұхтар Шахановты жамандап жатқанда сол кезде шекісіп қалған мен онымен. Сонда оған тоқтам қойған Серіжан, мен жынымызды далаға шығып кеттім, оқушы ары қарай көтерсем қазір дүмін төбелес болып кетеді. Мен маңқыт ислам ғой, жыным тілім жетпеген жерге мен жұдырықпен кетіп қалатын адаммын ғой. Далаға шығып кеттім, одан қайтып кірсем уже тып тыныш отыр, басын көтермейді. Мен шыққасын Серіжан орнына қойған шығар, білмеймін. Осы жерде Мұхтар Шахаров ағамызға аузын ашқан. Сен кімсің аузын ашатын деген? Кто ты такая, сен кімсің деген? Кеше келген домалақ домалаңдадыр, жүре берді жайыңа деген.
Отсын қарап отсаң, сонда бұлар жаңа Сержаны бар, домалағы бар, домалайма домалағы бар. Еще Қазақстан үкіметінен ақша алып отырады оғатын. Кәдімгі тендер бойынша ойбай бір қоғамды басқарады деген сол қоғамға ақша, үкімет ақша береді. Ол құжаттардың бәрі менің қолымда болған, мен көргем оның бәрін. Оны керексіз болғасын мен оны алмадым. Сол кезде мен бәлез деген шатан болсам бір ғой, сол жерде неше түрлі қағаздардың бәрін жинап алар едім. Сонымен бауырлар, 30-ақ жыл тұрған тәуелсіздігіміздің ары қарай туын құлатпай бірге болайық, бір қазақтың баласымыз ғой. Сол сөздің қандас бауырлар, қастарыңызда қандастармен көп жүресіздер, отырларыңызда қандастармен көп отырасыздар. Сол жерде солардың көздерін ашып айтыңыздар, қазақтың жеріне келгенде қазақтың тәуелсіздігіне қиянат жасау келді ме? Ал если оның бас жаңа проблемасы болса, Қытайдағы туысқандар болса, дұрыс көрші көрсін. Қазақ мемлекеті ландатпай. Сәлем, Ләззат қыз, Құдайға шүкір, аман есен жүріп жатырмыз. Статистикаға қарасақ, 73% қазақтарымыз Өзбекстаннан келген екен, қазақ еліне осы 30 жыл ішінде. Солардың бірде біреуінің үні шықпайды ғой. Менің саяжайымда да бар Қарақалпақстаннан, Өзбекстаннан келген қазақтар. Киіз үйлерін келе салаттағы жер сатып алатта тігіп қоятта бір жазда үйлерін салып алады. Енді келесі көктемде баратығын болсаң қора қопсықтарын салып алады. Енді қарасаң балаларын үйлендіріп жатады, тойларын жасап жатады. Араласып кетіп отыр ғой енді. Өзбекстан енді бізге жақын ғой дегенмен де бір союзда болдық. Олар деген Қазақстанды, Қазақстанның халқын бәріне түсіністікпен қарайды. Өйткені бәріміз бір қачолда көрдік қой не бір қысымды. Қытайдан келген қандастарымыз керісінше келіп алып, мен қожайымын деген сияқты бір әңгіме айтқылары келетін сияқты. Бұл деген ұятсыздық қой. Әрине, Қытайдан келген барлық қазақтарымыз ондай емес. Дегенмен де арасында бар осындайлар. Ештеңеден хабарлары жоқ. Егемендік елге келгеннің жөн осы екен, енді не істесем де еркім өзімдікі деген сияқты, ешкімді көздеріне ілмей, қалай болса солай сөйлейтіндер. Сонан кейін бұл Біләш деген 90-шы жылы келген қандастарымызды қаралаудан бастады. Ол кісілердің талайы 90-шы жылдардың тоқырауында келіп, Қазақстан үшін, Қазақстанның өркендеуі үшін көп еңбектерін сіңіріп жатқан адамдар ғой. Қазақстанның туын көтеріп жүргендер бар, шетелдерге шығарып, дәріптеп Қазақстанның қандай ел екенін көрсетіп жүрген қаншама қандастарымыз бар. Солардың бәрінің еңбектерін жоққа шығарып, бәрін сатқын қылып, неше түрлі сөздер айтып қандастарымызға сонда Қытайдан келген бұл Біләш келе салысымен лаңды салды ғой. Соған қарағанда ойлайсың, осы Біләшқа сенетігін болсақ, Қытайдан келген қандастарымыздың ішінде сауы қалмаған ба, бұл қалай деп. Әрине, біз оны 100% сенбейміз, оның сөзіне сенетігін болсақ, солай ойлар едік. Осы Серікжан бірінші қандастарды бір-бірімен қырылыстырып қойды. Одан кейін жергілікті бір-бірімен қырылыстырды. Одан кейін жергіліктілерді алып қандастармен қырылыстырып қойды. Сонда бұл не деген сөз? Шынайы знашыл қазақ емес, қазақтың баласы болса, өз қазағына ондай қиянат жасамас еді. Өздеріңіз ойлаңыздар, кезінде қандастарымыз Қытайдан ұлы көшпен келгенде, қалай біз қарсы алдық соны? Жылап тұрып, құшағымызды жайып тұрып қарсы алғанбыз. Қолымыздан келген көмектің бәрін көрсететінбіз. Не сұраса беретінбіз. Қойшы, анау алыстан келді ғой, бірде болса бірден болмай қалады, кейде тілдерді тіл түсінбейді бұлар, көмектесейік деп жүгірдік. Сонда сол көңілімізге тұз сепкен Сержан боп тұр ғой. Әрине, біз қандастан бас тартпаймыз, ол өзіміздің қазағымыз. Бір Сержан үшін қандастан бас тартылмайды ешқашанда. Енді ақырын-ақырын көзіміз ашылып жатыр ғой. Ей қазақ, жан-жағыңа қара. Отаныңа келдің ба, отаныңның туын құламау үшін еңбек ету керек. Ауыз біршілікте болу керек. Бір-біріңді сынамаңдар, жергілікті халықты сынамаңдар. Біз таласынан өтіп кеткенбіз. Жанымызды да, қанымызды беріп өткенбіз. Иә, Қытайда сендерді талай қиыншылықты көрген шығарсыңдар. Ол жауыз Қытай істемеген жоқ. Кезінде Горная тропа деген кітапты оқығам.
Çoğuzi revolüsiya kezinde Kıtay'a ketken kazaklarının kanday tozakta ömür sürgen onun kitapta oğuk közü etken. Sendir o jahta ahtaban şuburundu bolsondar, biz buna jahta kızıl taban şuburundu bolğamız. Sonda jalpı kazakta kırıqa neşe türlü sayasattar bulğan. Yeni sonu közlerin jette savatların aşılıp tırgoy bärin kördüngder. O tikeli kazakka jasılgan kıyanat bolğan. Sol setten biz kersinçe bir-birimizge kolumuzu berip, bir-birimizge bawırımızı aşuımız kerek. Bir-birimizge jaqın boluımız kerek. Jaudın josparlı türde kazakka jasap atkan kıyanatına ermey, kerisinçe bir-birimizge jaqın boluımız kerek. Osını tüsünüge savatları jete çıkar osı Kazakstan'a kelgen kandastardan. Kazak eşkaşan da itirmeygen öz bawırın. Жергілікті қазақ ешқашан да бауырын келмеген. Өздеріңдей қарасаңдар, Қазақстаннан Ресейге орыстар кетті ғой. Тарихи отандарына көшіп, сол орысын қазір жылап сықтап неге қайтып келіп жатыр? Сол кезі кетіп қалып, қайтадан қайтып келді ғой. Сонда не үшін? Сол жерге барғанда өз орысын өртеп, үйлерін өртеп, қудалады. А біздің жергілікті қай қазақты көрдің келген қандасының үйін ортаған, өртеген. Жарайды, я бар шығар, ой, оралмансың, ан аусын, наусын дейді. Ол сөзден арғай іске шеңге асқан жоқ, ол соның ішінде бір надандар бар, сондай сөз айтқан. Сол надандар сөз айтты екен деп, жалпы қазаққа өкпелеу болмайды ғой. А орыстар өз қандасына қиянат жасап, үйінде, дүниесінде өртеп, қаңғыртып жіберді ғой орыс. Сол орыстың жасаған қиянатын қай қазақ жергілікті қазақ өз қандасына жасады? Жасаған жоқ, и жасамайды да ешқашан да. Соның тамырына қараңдаршы. Не үшін енді жергілікті қазаққа кеп, жергілікті қазаққа шүрігі батсындар, бір қазақтың баласымыз ғой. Я мен орыстардың сайтында көп отырамын ғой. Осы Қазақстаннан кеткен орыстар зар еңірейді. Қазақстанда жүрген кезде орыссың деп бізге бірде біреуісі бетімізге баспап еді. Елімізге келдік, отанымызға келдік дегенде, Қазақстаннан немесе осындай Азия елдерінен келдік дегенде естісе болды дейді. Калбиті, андай мындай азияты, узкоглазы, қысық көздерсіңдер деп неше түрлі сөздерді айтады екен. Жұмыстарында да солай гнобит етіп күн көрсетпейді екен да. Бұл бір ме, екінші, Ресейде мысалы барлық келем деген орыстарды қабылдамайды. Шектеу бар екен. Келесің бе, пожалуйста, мен саған тек азаматтық беремін, болды дейді екен дағы. Келгенің өзінде жастарды, білімдері бар жоғарғы, и және де бала туа алатығын жастарды ғана қабылдайды. Кемпір шалдар орта жастан асқандарды азаматтыққа қабылдамайды Ресей. Сол себепті осы Қазақстанда кемпір шалдар отыр ғой, жастарының бәрін Ресейге жіберіп қойып. А біз деген бәріне құшақ жайып отырмыз. Үлкеніңді де, кішіңді де ешкімді қалтырма, келе ғой, ел болайық, санымыз көбейік деп. Соның өзінде біздің кейбір қазақтарымыз артық кетіп, тым артық кетіп жатқан кезде ойлайсың, осы Ресейдегі сияқты қатаң талап қою керек шығар, жастарды білімді тарту керек шығар деп кейде ойлап қалам да. Орыстар сонан кейін балаларын Ресейге жібереді, балалары сол жақта орнығып, үй андай-мындай жағдайларын жасап алғаннан кейін әке-шешелерін өздері мойындарына көтеріп, өздері шақырып әкеледі екен де. Ресейді былай қойып, Германияға кеткен немістеріміздің бір талайы қайтып келді. Әлі де келгілері бар екен. Ресейде миграционный полицияда жұмыс істейді, оны қызметкерлердің өзі айтады екен, сендерді кім шақырды, неменеге келдіңдер деп. Сондай ауыр-ауыр көп сөздер айтады екен орыстарға, біз жақтардан барған. Сияпы, талай орыстарды көрдік қой қайтып келген. Қазір өледі, қазағым, қазағым деп өледі. Пошел деп тұрып сөйледі ана Ресейін, ол орысты көрмегенім артық, қазағыма ештеңке жетпейді, көзден қараған ағып тұрып құшақтасып көрсетсем мен. Өздерінше ойбай шошаңдап кетіп еді, ойбай қалбиттар, қазақтар анаусын, мынаусын деп. Даже кезінде кеткенде талай қауырыстар қиянат жасап кеткен қазаққа. Мен білетін, менің көршім үлкен алма бағы болған. Сол алма бағына қызығып, ол Ресейге көшер кезде қазақтың жігіті сатып алған соның үйін. И келесі жыл бүткіл алмаларының бәрі өліп қалды. Сонда жерін қазып тексерсе, әр алманың астына сайлар қарды құйып-құйып сөйтіп өлтіріп кеткен алма ағаштың бәрін.
ойлады ғой деймін, Ресейіне барғасын орысы оның құшағын жайып қарсы алады деп. Бұқжегенский вариант оның бәрі. Сол сеттен қазақ бауырларым, қазақ ешқашанда өз қазағына қиянат жасамаған. Көңілдеріңізді, құшақтарыңызды ашыңыздар, естеріңізге салыңыздар, қайда келдіңіз, не үшін қайтып келгендеріңіз, не үшін келгендеріңізді. Қазақтың тек қана қазақ. Біз қазақ қыдырап бір-бірімізге жау болсақ, басқа жауды бізге жеңуге оңай ғой. Кейбір шавинист орыстар көшіп барған кезде босқын мәртебесін алу үшін Ресейде Қазақстан туралы неше түрлі сөздер айтқан ғой. Қазақтар бізге күн көрсетпейді, үйлерімізді өртеп жатыр, есігімізді өртеп жатыр, балабақшада болсын балаларымызды балконнан лақтырып жатыр, екі қабат әйелдердің қарындарын жарды деген сияқты неше түрлі сөздер айтыпты. Мен деген жағам тұстадым, осындай бір үлкен форумда отырдық орыстарменен бірге. Сонан кейін айттық, ей айналайын ау, дәлелгене көрсетіңдерші деп, дәлелдеріңді көрсетіңдер бізге, сондай маған істеді деген. Баласын қай жерде кім өлтіріпті? Ол деген баласын балконнан лақтырып жатқан кезде қарап тұрыпты ма? Әрбірден кейін немесе екі қабат әйелдің қарнын жарып жатқан кезде басқалары айдалаға қарап тұрыпты ма?